Мухаметжан Тынышбаев ғасыр жобасы. Түркістанда Қазақтан шыққан тұңғыш темір жолшы инженердің қоғамдық саяси қызметіне арналған деректі фильм көрсетілді. Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық Қазақ-Түрік университетінде өткен шараға Тынышбаев қорының президенті, немересі Нұршакен Жүнісова мен белгілі ғалымдар, оқу орнының басшылары мен студенттері қатысты. Толық метражды туындыда белгілі ғалымдар мен қоғам қайраткерлері, алаш ардақтысының ұрпақтары, біртуар тұлғаның өнегелі өмірі мен ел үшін еткен ерен еңбегі жайлы дәйекті деректермен бөліседі. Фильм студенттерге ерекше әсер қалдырды. 1927-30 жылы елді индустрияландыру бағытының бір саласы бұл Түркістан-Сібір темір жолын жалғайтын алып құрылысты салу. Сол атақты құрылыстың ең алғашқы авторы Мұхаметжан Тынышбаев. Бүкіл халық Түркісіб темір жолының біткенін қуанып, салтанатпен насихаттап жатқан кезде 1930 жылы 3 тамызда Мұхаметжан Тынышбаевты кеңес үкіметі тұтқынға алды. Мұхаметжан Тынышбаев Түркісіб артымда қалатын ескерткіш деп айтқан.